Әрине ол кездер ұмытылмайтын кездер ғой. Өз үйіңнен туып өскен, ұяңнан ұшып бөтен жерге барып, ұялып қысылып жүргендегі әрбір сәтің санаңа сақталып қалатын кез. Біздің оңтүстік өңірінде білесіздер, салт дәстүр қатты сақталып, баланы жастан, келінді бастан деген қағидамен өмір сүреді. Келін болып түскеннен кейін мен өзімнің енем, үйдегі абысыным екеуі қасына отырғызып қойып, болды енді сен өз туып өскен үйіңнен ұшып, өз еліңе келдің, енді еркектің бәрін тастайсың. Азанда отбасы мүшелерінен бұрын тұрып, соңында жатуымды және әрбір әулеттің үлкендеріне, үйге келген адамдарға сәлем салып отыруымды түсіндірді. Содан бері міне әулеттің үлкендеріне осы күнге дейін сәлемімді үзбей келемін. Біз осы Алматыға келгеннен кейін дос арттырдық, таныс арттырдық.